Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге осындай сочный, өте дәмді, қамыры жабыспайтын, езілмейтін мантының рецептісін ұсынамын. Менің каналыма тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен осындай етті және сарымсақты мен ет тартқыштан өткізіп алдым. Және картопты 4 бұрышты қылып ұсақтап турап алдым. Негізінде осылай барлығын тез ұсақтап турап шықтым. Енді жаңағы тартып алған фаршымыздың үстіне тураған картопымызды саламыз. Оның үстіне кішкене тұз қосамыз. Ол еттің дәміне қарай, егер етіңіз тұзды болса, онда қоспайсыздар. Мен кішкене тұз қостым. Және кішкене қара бұрыш қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді мантымызға керекті қамырымызды илейміз. Мен оның ішіне кішкене сұйық май қостым. Және тұз қосылған жылы сумен қатылау қылып қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін оның бетін жауып, жарты сағатқа тындырып қоямыз. Және 3 бөлікке бөліп, басып, тағы да 10-15 минутқа тындыруға қоямыз. Қамырымыз дайын болғаннан кейін жайып, оны 4 бұрышты бөліктерге бөліп, ішіне начинкасын саламыз және мантымызды түйіп шығамыз. Біздің мантыларымыз дайын болды, ал мен сіздерге видеода мантының түйу жолын көрсетіп кеттім. Мантыларды түйіп жатқан кезде біз ыдысқа су құйып қайнатып аламыз. Қазір оған мантымызды пісіретін боламыз. Және ыдысымызға сұйық май құйып, жабысып қалмас үшін кішкене майлаймыз. Мантыларды тізіп, бетін жауып, отқа қойып, 45 минуттай пісіретін боламыз. Біздің мантымыз дайын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын.